Жолдын бойында мал өріп жүр. Батыс Қазақстан облысында полицейлер 50-ден аса фактыны анықтап, мыңға тарта мал басын айыптұраққа қамаған. 700-дей мал иесіне 2 миллион теңге көлемінде қаржылай айыппұл да салынды. Жалпы облыста 100 шақты айыптұрақ бар екен, бірақ одан қорқып, айылын жиып жатқан ешкім жоқ. Мал бетімен жайылады. Ал полицейлер қараусыз мал иесіне еш шара қолданбайды. Оқиға болған жерге келмейді деп ветеринарлар мен ауыл әкімдерін кінәлайды. Мәселені сол өңірдегі әріптесім Талғат Серікқалиұлы зерделеп көрді. Жәнібек ауданында қараусыз жүрген мал иелеріне қатысты 85 хаттама толтырылыпты. Түлігін жол бойына жіберіп қойып, жайбарақат жүрген тағы 17 жеке тұлғаға ескерту берілген. Бізде проблема болатын, қазір қамау кезінде проблема болды. Себебі деген әкімшіліктен жүргенде де оларда жылқылары жоқ, малдар деген қаматпайды. 10 жылдар болды трассадан автокөлік оқиғалары. Қазіргі кезде малды бізді қадағалап, жолдан айдап, қазында жинап отыр. Қазір бізде уақытында қасында қықылаға барып, ескерту істейміз. Ауыл ішінде жүрген мал аудандық ветеринариялық станцияның айып тұрағына қамалады. Бұл істе мал дәрігері мен полицияның және ауыл әкімдерінің жұмыла әрекет етуі маңызды. Өкінішке қарай әргес олай бола бермейді. Мал иесінде мүлдем жауапкершілік жоқ. Бақташы да басқасы да бұл мәселеге жүрдім бардым қарайды. Әзірге аудан көлеміндегі жолдар салынып біткен жоқ. Ертең көлік атаулы тақтайдай тегіс жол мен желдей жүйткіген кезде апатты жағдайларда жиілеуі мүмкін дейді мамандар. Пока жол әлі дұрыс біткен жоқ қой, жол біткеннен кейін ол мәселе бізге де келеді ғой. Ол енді сырғалар бар, хозяиндар бар малдарды. Бақташылар дұрыс бақпайды, жолдың бойында жатады малдар. Көріп жүрік, өзіміз де көріп жүрік қой күнделікті. Ол мәселені шешуге енді ол жергілікті ауыл әкімдері мен мал бағушы жеке өздері мал иелерімен жаңағы түсінік жұмыстарын жүргізіп сондай мәселелер бар. Әзірге жол бойындағы малды қуумен полиция ғана айналысып жүргені рас. Жыл басынан бері олар осындай 50-ден аса фактіні анықтап, мыңға тарта бас малды өрісіне қайтарыпты. Әсіресе Орал-Атырау жолында абай болмаса қиын. Жүйткіп келе жатқан көлікті кескестейтін киікте жол апатына жиі себепкер болады. Апатты азайтуда мынадай муляждар мен малға арналған арнайы өтпелердің маңызы зор. Ол мақсатта да мына тапсырысымен жол бойында арнайы муляждар ма сол түрінде салынған қондырғылары бар. Өз нәтижесін бірақ бермей жатады өкінішке орай. Енді қазіргі мына күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр бізде Қазталов Жәнібек 12 Бесенсайқын автомобиль жолында. Ол жерлерде де бізде мына жоба талабы бойынша арнайы мал өткелдері қарастырылған. Өкініштісі мұндай келеңсіз жағдай облыстың барлық аумағына тән. Мысалы, Жаңақала мен Бөкей ордасы бағытындағы күре жолдармен жүруде аса қауіпті. Алаңдауға негіз бар. Өткені жыл басынан бері малдың қатысуымен жеті ауданда 15 жол көлік оқиғасы тіркеліп, көп адам материалдық зиян шекті. Былтыр да 70 шақты апат болып, бірнеше адам көз жұмған. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.